2017 жылы Астана халықаралық әуежайы жылына 7,5 миллион адамға қызмет көрсете алатын болады. Бұл туралы бүгін Астана халықаралық әуежайы акционерлік қоғамының президенті Қайрат Жауханов мәліметті. Қазір ол жылына 3 миллион адамды қабылдайды. Елбасының нұрлы жол болашаққа бастар жол жаңа экономикалық саясатының нәтижесінде ауыз толтырып айтарлықтай өзгерістер күтіп тұр дейді мамандар. Мәселен, 2017 жылдың бірінші жарты жылдығына дейін жаңа терминалдар жұмысын бастайды. Жаңа терминал мен ұшып-қону алаңының құрылысы ұлттық қордан 29 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ мамандардың білімін жетілдіріп, тәжірибе алмасу мақсатында да бірнеше шетелдік әуежайлармен келіссөздер жүргізілуде. Қазір біз 16 авиакомпаниямен жұмыс істейміз. 15 ішкі, 16 халықаралық рейс жасаймыз. 2 жылдың ішінде жаңа аэропорттың сапасы жоғарылайтын болады. Айта кетейік, біз әуежайдың ішіндегі дүкендермен тамақтану орындарын жалға алып отырған кәсіпкерлермен де келісімге келіп жатырмыз. Яғни баға біршама арзандады.